Bu sıl bir sıyın tümü günen sağa sığınnağ 32 holovunay bürüy oğun holovut. Ottan anardas bu ıyga. İki ulaqan bıhılan tümü gər beskihi soruma suallanna. Toxuska Nirungriya rüyonun uğalneygar onna 11 iske bülü uluğun qağın nehilegər irsəni sağını tuhanan bıharsa satadılar. Onun bügünü beri bitigər sağını söpkü qarayı onu tuhanı tuhunan kapsetleri toğız toğının axtıbıd. Bu iki tübeltege algaske çetiği bol bakka öydü öydü sağını tuhamıttır. Ce bu tuhaktan bol o cihanı gidiyegi. Vadim Vasilyevich en tuhak cihanı gidi. Otun, ben hana var bu Ulhan Kırcık, Ulhan Garıkan buruyu, oluğunu buruyu umurat olsa sağını sebebi Bu bir sayı tüm günün eti Ege Atan her bu Kurduk Respublikadan orsaya ota dekki kolumuna buru yongru tağısta sahne hebi tuttan. Olu hitten toğuz tübeltete bu bir yeke Oroz Gvardiyeva uçuk kutura sahne. Ondan bu barılağın bu hitten min biler binen bu Nirun Gürüge bol bu Gürgan tübelte köngüle hoğuk saattan. Buru yongru tağısı bu kihine bir yeke beytin beri kelam kor bükpüt bu buru yongru bu kihine kini bir yeke sağlak bu hitten uçuk kutur bat. Uçuk kutup bat. Otun bu KHK doğruyalarının predvaritinde tabi etellerinden ol yisen tümüger. Bu sağlığına taksı bitti. Otu bu tuhakkaya takan nehleger bülüge bol bu tüveltini eterevi bollaka. Bu ki bayata sağını bas biler ki. Kahayın, sağ kahayın. Kümülü ak sağlığa, registrasyalı ak sağlığa. Ondan tuttu batak diyen bu barılağın tümüne eteller erge bulur gısağından eti jonuz yola bitti. Bu bayatıga jetiye kalp bütçünü. Onu da min bilgin tuğukta jen eter kek kusuk, tuğuk bar eti tümügün, onunla barıtın barılağın silistiye baharı. Şey, eti tuğukta bülü tübelte tigeri bulağına beyni karıstanı dillerdi. Beyni karıstanıga kihi bu sağını olata tuhanın söp tu diyen bu prosturlar. Olur bu kihi sağlağ. Sahip tuhunan süs beğeniş nümerde sokuan var. Arasiyiske Federasyonu. Onun söptü beğenilerin kihi sahanı sebe beğetin kümüşlerine göre tuttuğun söpten. Ol kınan baran. Bu sahanı tuttağın beğe kümüşkeli gör. Bu kinyaka kalbi uasayınan bu su ahabıt kuttalga söptü beğeyek deyekti. Söptü beğeyek. Ola da min kümüşkener ber tuttu butum diyen dakastır emin hava ustuk dillerdi. Onu dakastır ne adı kulağıra bu min üyehe pıtım. Onu istibekkeler sağlığa kadakta kalbettere bu hakta ağın diyen kurduk bollağına onu köhüptü bir hensin. Onu bu tükeller diyen. Evet tükeller diyen. Evet de sağınan baran kellilerdi. Evet de bolla bartın bu kini beytigar, jetigar, vatigar, onunla bilinçine beytigar, çakçı bu canlar migin bu ölür yok büt, ölür yok büt, kırbı yok büt, kayak büt diyen, eşit yok büt diyen kelliler diyen. Onu beytigar çakçı bu lımmut bollağına, çoğunu tuttuğun söp diyen. Onu da bu baratın eşit ögületevin barallahın silesi tümünen. Bu ki bu sahne tuttuğun tahanan tuttuğu ile hep tuttuğu canını bir de baharık taktı. Otu bu manlık kihini eşeten bitirilirin bu sahnenin sahne elbette tuttuğun sahne taksar bulaydı, taksar tübelte. Töhül bey, bu bura bir ona kayda ulaata her dokuça, her donut kayda diye bir tehül. Bu kitinçe ona kız sul tümü günen uopsaya ağız bıt sıl bulaydı. Ağı on altta kolovuna buruyu onuru taksı bıta, uopsaya sahne hep tuttan. Ondan onun tördeleri. Bu ağuan altıttan tördün ikide uçu kuturasan. O da ağırıttan ağırıydı. Ondan ağuan ağız ikide o hette Allah'a ağuan ağız buruyor. Onuru beledemiz. Kolumunay buruyor. Eti on ağızka kas dedin? On ağızka ağuan altı dedim. Tenge bir tutçoğun. Başti tenge dedi. İkinden arayı dağını. Tutçoğunla manlık ulata niher kütçe niher diyen kadet yapıp dedi. Urukuhları, on sonuna. Urukuhları kıtta tenge dakika arayı dağıya kurduk. Ben de bu 11 sınıftan ilgim bu sahne, kongun bir kine, nesayenin gana. Onu min katayan korur binin, kırdık tüher taksar kına maratça sonu tugarı yatçan erer. Onu bu kitin çoğu ayette Allah'a ağıva nağız buru taksı bu da. Onu emeye anarıttan anara te kongun lak sahnen, anarıttan anara kongun lehoğ sahnen tuttağın taksı bu da.
Бұл регистрациялан мадақ саны, ұчокқы тұрбатақ саны туғаны тұқтағай, мейрі атардылары. Қаның статия бар? 225 ұғылыны көдіп. Бұлар бұлдай. Әте ұғылыны кодексаға, ұғылыны кодексаға 225 статияны бар. Закон охранения, ношения оружия. Оны бұл оңыр төс ұлғылы қайығы бар еқтірін сөп. Үстіраптан сағалан бар төс ұлғылы қайығы бар еқтірін сөп. Онтон саны себе, әте көңілі қарайығыл жарсаларын, жай жарсаларын, көңілі өттінен тұттар дақтырына. Бұл қолуына кодекс сағы статияға сұрылылай дәрі, 225 статияға. Бұл жонлар қолуына әпетінестен бос қолуына олдар дәрі. Онтон туға болан атын-атын болла. Бері хорион өлірі ден бар, онына алғасқа ден. Статиялар атын болады. Қолуына кодекс сағы статия бір, онына көңілі құқ санынан бұрыңғыр, Онна тұқтағаны арасы тұға ұлық. Тұқтақ, ұмыршылыны еден біле-біле өлірі ұбілісті болыр. Сұрген, сұрған тұран. Антон, неосторожности неме бар бұл айын. Причинение смерти нючелетіқіні по неосторожности еден статия бар жи. Олан дұққа меп қайынсып, алғасы пұт болады. Бұл тұғы жаннар түбәттілер тақсашылар. Алғасы меп олыр бұл. Итилі ақсаны идея жаннар алғасқа самыған тардан кәлілер, бәлері де бәкі қалылыр. Ол түмер кеғечер, ұчауына болуаны, кеғе онына дәңнәмі болуаны, убийство по неосторожности. Әбетті причине тәрске береді, әған жалағай бұғыттар. Онтон, дәлі сәтер әбіп болуаққа 200... Ол әтен әттің де ойырға құлбыра итилі қалаға жібіттенсе. Онтон, үксін итилергер тағаларғар құлбыра масына еттен ұппыт еңгенденлер балар. Дебеттер масына егер олар кейін алқасқатан көспетінгенден. Тейгі тағығы тұқ бары? Саны үйде барарға тейерге, саға қаяндағаны итилі қоқ бұлықта, онына анал қағы ұлғадық, чықығы ұлғадық. Қардақтағаны кейіғі құттала оқ болар. Онтон, масыны егер абысына біле, бұл тұрғы дегі жанарына бір сеттен бір сілік баралар егер сағаларын етен бартен бәлемі жағы жалар. Ол түмігер еті арас тұқтатақ сағатшылар. Оны тағынан бұл тұғылар де. Масынынан жәнде де. Парынан бұл тағынға құлыл. Сағаларын етен малар олы бұл. Оны үшпеттен ұтықтырында Рейді түмінгінен әлбәқ кейінен. Оның құлғыры тесаған негер кемелі шүрен керен берен, бұдан әрәр кейі әкірді. Оны білі қобаға көретті ақтырына мен ұтарыта тұлағалар дей? Қобаға ұсыртсан кәлінді ұйнялар дей? Техника безопасны сөттінен үйті загонны дейін болып, үйлі әйін. Үйлі әйін. Тұғырға тұрар кейі қамсы ұқтақ, Мені кейі оны қайы ұқтақ. Именно ол оны терьер кейі барларын, ол бұлшыттарын тұруыран, қамандалы анылық барды жоққай бұл ұқтақ. Қанда тұраларын... Олады бұл жүннір үйреға ағаларды. Саны құлыбыра қайдақ туғанары, бұл тұрға қайдақ тұттары еңен? Ұрыт ұқыт минимумден әбізәділіне тұқ барды. Үйерінен бұрынғын біліз өшет күлдік тұттырардың болды, ұқыт өпшістілер тұзалдырады. Онтан бұл кәне кейін? Ұқыт білетілергер, подроспіс, деген баттан, ұқыт минимумында мен бұл білістім ден. Оны бітті, білісіпетін, білісіпетін бейі контролдұр, пока қақпыт соқ, потому что соқонған ұқық. Оны әйте тұққа. Ирді білге. Білім бұла, оны тұрорса ғанжанлар. Білім бұла, емен аға, ұқыт минимум түгін, еті түгін институтын келдерерің ұналдар. Ота ұқыт минимум бар бұтыры кейхі қолуыр ұқыт білет берерге. Ота тей бейет түйі түттен, да, тей қолуге түтті. Онта қолуыр бұл разговарде түйер техника безопасности үйерінен мән бідді лағана ғана ғым бір. Чағына тілтілер балар. Бұл республика ағыз тілті бар, чағына еті. Министерство, үйерек министерство тәкенерге лицензия берер. Саға садаққа құттылық ұқтық тұттағыны өрті әңде. Қас тәрілті бар деді? Ағыз тәрілті бар. Жағына тәрілтілі. Бұ тәрілтілер өртілілер, олар бейге бұған бастан кәлбі кейіға сағылары кәлер ғайбылыңе құрыяр. Меткомиссиетін барар. Саға құттылық ұқтық тұттырғы өрімі дүкімінен қанданы еден болар. Өтші бұл кей өйбаран өрінер, онын ол сибиделісті өтін ағын ағалар, өтші бұл банта барты лишіне делар. Ондығы құқық бұйық айдақты беріп. Онтон ұрқаттан саны бас білер жонларға. Сокон онығы үддәйбәді. Еті қасылттан ол ғанылар жоң? Еті үнші ғон төттен кейт біте. Мен ғанға ол көне бітті. Еті саңарды сокон. Өтші оны құлы бұры ұрыт
тухтаганы үйрәктере хух, кайдак ул ата тухтем булар. Бу җоннар саны туттарга урут оход минимум туттар биттер. Сага садакка тухтук сыганнарлар. Документлары бар тер хөптә. Оход минимум туттар битер җоннар. Туттар бакка ми кирдә халын кабычыннар балдар булар. Алар һим бер якта һәм бер алар һим. Бу клубрате ул үйрәктәһен кирен нигәрдле барыта оход минимумдан ахыр. Онтан уже тинде көһәр биттере. Онтан сала хәтта җоннар руттар биттер. Бу сылай бултулар Олата навыктары бетак булдыга ди бар. Олем була киннәрдән тохты түрәктән. Урут аспычтан да урут ди бул туган бара булатын белеләре ордуга билинги эдер чат хулгур билин халачлар генера охот минимум билбетте кыл хайда били каган бул туумларын билбетте кайда карарларын билбетте ди мәнне загонны үрән ита аңа нике бул таңы херәктә хостыр. Ул охот минимум дигән бар тан нәҗәр була ди. Аны барта бара техника безбез. Аны булыр Жанр оголорун инде жана эрдеттен үйөрдөлөр ийне тебилдей. Ол ну бар холур мен агам мен карардык менен уже инде жана үйөрдөлөр бу ханы кийни тиребеккен, гынага тиребеккен ден сүйүнүк тиребеккен санар патронна хурдуканы ген жер келенине агам патронун бардын костугун чокулгу болгон ден барты бар тебилдей. Уру туркаттан биле наставничество урду эрдеттен үйөрдөлөр деп. Эн уже оход минимум туттурагыр ини бартын биле. Бул жерде оголор үйөрдөлөр бул бартын. Кырык дәкәттән агаңгы тәҗәнгән үрәннәр. Оскула программада килләр якка бит. Саны әпкә тота. Аһа. Бер бие кайм бер кас бидер кием бер халанар бу. Ул аттарга ул рәте урут биле начальная военная подготовка дим. Ул ну партия начальная военная подготовка дим. Ул ну курдук. Буже ден бу батакта билеген. Бар ди. Основа жизнедеятельности дина. Основа безопасности. То ну онлар агы бердиләр ди биле масына инден масына кирем бермәң инден булаты һәп. Уакыйны остарман ген. Антон конкретно бу улаттарга сага ген час абен бири кабар бит. Уйракча, а? Кайдак болу? Антон көр якка хап ол кына бара мен биле тергерле билген. Эти оптимизация болар кем егер инде хыддах усту ба просто инде. Эле баат билат кес кес постановление уравен, которое они ерген албаганны кисилер болуп тур, анан болла биле кас бир чаһан барта катчы, катчы барта бюджет. Сеп тебилген реклама барды бу, токен талга кепсит якты. Биги бүгүн саны сирактыктык туганы карайы диен кепсет олорубут. Же билген туук таблица көрөккө. Се? Таблица көрөккө, но төөл бакса бу би республика битиге регистрация на аспыты иде. Бу тогон 1 тынчы 500 агон 2 кигеха. Сүз алтоны китенче сабит. Сеп улата бир кие хакылы бара. Түгәтән ки бистә хаби кие ха. Башты килә. Бир хәле хәттәли күрдек тикшереп ти. Аны бие саны туган регионнәргә кулы бара бир баста ки җир бу полара. Аны бу Россиядән бигә 10 гигар точно ки. 10 гигар точно. Аха. Кулы бара. Дәне востогырдан хамал бахалак хәйре. Анык булу. Тибе булчып кутем дак. Билим би 100 тигин чаттан такса уже булчып так. Охот билет так. Булчып төлени ти примерно хөпкә күрдер. Аха. Ити чики киеде. Аны булана сорох киеде элбек салак. Хөп уну да халак җоннар баллар диләр. Ити барыты көңелләнер ду. Бир кия тоя халак булыкта. Бу сахип тугынан 300 бехен сүмер дә хукуңга нурулла әйтер. Бир кияга 5 дуропса, Без бульджаха көңілденерді. Бұл аты оң болды. Оң болар әбетті. Оңға тие бұл. Оның тағынан өсі үкі бәні көмескенеті әрхені бульджаны тарттырматизіскай бәсілеттер көңілденерлер. Нұсы коллекционның ұрыққан ұлық ұсаптың. Оның тағынан өсі үрдік класстағы спортсмен болдық. Бұлжа саңнан дұу или спортивнан жарқтар болдық. Әме ол көріңер 5-ке тие мен яқа. Салақ болық ұсы. Олады ұры 15 алаңай қоншы. Шүтбе алаңай қоншы. Оның тағынан ты Бу республикадан беге аяк коллекционерлер дагы кетет баксалак жандар. Оларга тун беге специально лицензия берип, жерлери отура бу караяр условиялары бар деп төйөктө. Бу жандарга тун, конечно, элбек са көңүлөнөр. Онтон ижай жандарга эми бу без дороп са көңүлөнөр, без бул жа көңүлөнөр. Бу бул жай жандарга. Ондан ата барата ул жайга караян туралдарга.
Кабыны каш касалакын? Бир. Э бир эле. Бир. Ага. Бир халакын, анан болланы, анын дорога, мужаалык, баппын тогонда да кан мен тон. Улхан булка туум ок, жанарым ок, карахжан агабын онна тайбын кетип суретен, окан бараттан. Билин латан барантын. Тох айылганы кеттер и тох алтыган биге таптан алар алар тустак тиханы мен оле. Оле кускара хаджам. Кускара хаджам. Сас сас на кускара хаджам. Оно то бу тогенен тон бир бу буха савну хаттар бу тумны картык картык бу курдар таканнар аны бу тогенен тон Владимир Васильевич ке тох этилак мен өтөр осын току тох те мен холовара тон икки делак. Аны сам булла аны алар дебер бар. Аны каком будет на полуктак. Антон прописка матен я. Анну улана бу сауну хаттар бар разрешенияга адрын пропискадан болуп та хаяндаган ден. Антон булана сам булана олор шигер бар болуп та. Антон булана мен ланнар ланнар страптар кинди бар. Тогон тогон бухан прописка ла хекер хуойд. Анну участковый келен меха бу олор дивер келен корбута, сепүн корбута, а корбута. Антон прописка матын ушту багар аты херге барым икөн калды прописка. Аны бул. Эдинник түбөлтө нерде кайдаган алышта? Во, тиннети мандык жен. Ксаны илже жер карар көңүл кии прописка менен берилер. Тоо жакка бу именно бу учокко учокко турар гомнук барар болот. Колура көндөрү олор быстык олор адрес көнүрү да кануну кантан келен болгон улбап болмок деген кесеп. Онтоти биринен болгона кии бете Олора сиригер карайяктак сатын жайтыкта жооп кетер боло. Бар бу күбүш жала калды. Бир жете олора атын жете пропискала. Олин боло те хурыя заявлениялары гар онорулла фактическое место хранения гурулла айтыр. Онорулбакта. Бу прописката маннык тен зарегистрирован по адресу такой-то прописан. А фактическое оружие будет находиться по такому-то адресу. Бүттө. Онна келендер берекелейлер. Бүттө. Онны токтаганы деген проблема бу. Бүттө бу гылана таканнар мехе онно бохтар тагыта мерия жүптөр. Бу эриенне бу хагын берекелей келендер бит. Мыланнар болдулар аны кайда каранигин аргени текалин же тагым текалин. Аны бу пропискала адреска тиенер бит бу чуга хатып жагар багынды жептен. Да жер бар бун тока пропискала дебер хокпун бу ха бар жерге бар. Бир жер бар. А бир жер бар бун аны келин же тагым. О рага бит кет аны кеген келбеп бит. Та аны скеден барантын. Келбетлер. Келбетлер. Тот бу билген даганы бу операция. Аны информация. Ок пагалаган информация хека ок пагалакту. Кандакту именно бул олор дебер калыбыра хам хранискинде. Ол кетага бар дейт. Аны олор разрешение курулуп атырына. Бизде дело катар бар, но ти базага бар ки бека кал бул болушу. Базага официальный адреске кирер. Аны ол көрүндүрө болот. Аны ол калыбыра ол жебер бул аны калыбыра кирен ке биттер болур. Калыбыра пропискалар деп кирен келендер, хан кандай бар дегендер. Багыр тараптары кай. Бүгүн аттан сеп бул. Оттон бу же тох бу бил сүз алтоникки тынчы саден бу регистрациялы мыса болот дейт. Оттон же аны көңүлө хукса төлбөк бул. Кайдак сабагылы кети. Көңүлө хукса бу хакыр эгертин мен бир бинен элбек булуктак. Тоо жакка сылайы шүүнен ке кулугуна петис катырды тардылар саны көңүлө хуктук ижайдыктарын карыптырын. Ону таанын. Бу сакарин урага таксан турар икки тынчы төсүллакы онно именно бул көңүлө хуксаны бутурууну жөн тутар гаген. Бу саалар кухаган жылага тутурулуп атканнар жендер. Ону жөн улуна петенс катардылып атканнар жендер. Эти урак таксан турар 63 номерде. Бу урак быгытынан саны хеби көңүлө хуксаны хеби жайдар жөндөр качыга тутар актарын шөптү. Ону правительство лайык качы көрөр. Сакарин правительство. Кулуру бу булрын 5 миллион бир битир ол бар тутулуп та. Быйылгы 4 аңар миллиондор эми бар та уже бар. Бул ата 1 саат өбө болор. 1 саага агыстыгынча бул жагага ден, бир бул жагага тагыстыгынча ден. Онда 6 тыгынча дороп саага ден. Онда батырлыгына 15 сокко ден. Ачо билин туттар арга мекени уже ыл бакта. Билгин мандык ден. Катчы Бу бүттө. Бу уркы эстерге түйөт аңар мөлүмөт бар табат да. Урут билет да кайтып тар дагы же. Бир биле мага тек кытынча уятта Аллаха бир ке түрдөн этте тынча, биринчи тынча бутуруну булан. Бул ге бес көз сагана агаты. 8.2 мм. Бул ге бая кимере
карабин Кочеткова дендо тухту. Блин, улак так сваться. Эльбек плану бубу деда. Да. Он усистен, улак уютан был он бы деда. Уютан он это не видел. Тух были кахары. Тух умуа кара кахары. Был он бы. Тух сири кое хайденерен. Тимирга оксорун тон. Кахан кирем бар бута. Сын калатанлар булды. Улак Туапка патрона был на Эльбах, а ну карабин агас и хлей кемили мета. Охотничает да барта. А ну барта знак качества лахтар. О касулагалари. Тон. Это улог был ргеве скую са на агас знак качества лах патрона. Ну то пошне касулагатем битем к нам баран. Мин бе мета и бакем лично баран корбитем. Окей, я хотел сте дуже хочу, маня. Тон, окей, я мин билер бинер хотел еще кате инсетеле ми пулахта. Он тем пошне мит бакем. Он тон рисунок бир районга бир кесюшу бет тынча туга туапко батуронан. Эми булгы туг картас кызын пыттыра дебе маха мегаран халбыт сынкалар дах батуронлар. Ону ол бартын агандар биле качы төлөнөр болду ага. Ону кас биди батурон агана агана ол сүйшү бет касер тынчы деп. Ол кия катон мен алар болна мөлөндө такалап төлөмөк булукта. Ола теклори бир ке отчо суман уруу асубай кенен кайста ага. Потребность бар потребность бар. Они бир сюрин тох путен манник. Бу кетинча уан сетте лака эти урака уларти кирбите. Кунгулях саны эрганы туттарган багалах тон реми туттардын нерде. Эргеден улата касылган вообще. Бен саны туттарган. Бу салакпын кунгулях салакпын туттуапын бу саны. Мин кимиха да бирек пен бар баппын, мана утилизация кытабын онны мия качыта алынды. Аха. Онны көңүлленер. Көңүлленмите. Туттыран кирен бар бу төрөндөр. Болны туттар. Болны ке туттар бута. Аха. Экинчи оны кыска мен билер менен хетте үчтөн такка ке туттар бута бала. Хетте үчтөн такка ха. Аха. Хетте үч бен бес токасты бала. Бу саат туттар бута тол жоңга мия качыта алынар болду. Аха. Эне гана качы бир бутан калар. Аха. Олин буланы ити билим пока беремене картык. Вопрос бахар, хотя вопрос бахар ланнада. Это не те, бу эдер ичат министерство это директор, министр Саргадаев, бу киннер это не уле бегону гитай жаллар, это бега асмут он юс бу чиглага муньякта апуте вопроска. Из дела министерство не представителя бега он на ол ичат министерство это. Он на хотя бы корер гаджан паристо сурук. Кедер биттере. Бюджет качыта болду, же? Бюджет качыта. Бюджеттен барар. Аны кемилдер эле качын? Эти качыны кемилдер эле? Правительство. Правительство. Бу жондор келен туттураллар, ону болгону из дела министерство тегер комиссия бар. Колорти көңүлө уакталарга. Саны көрөлөр, тоок бар, учетунан бар тең берер келди. Бу саа учетко турар, турба. Туокта преступление кыртыбата, русская деп айт. Окентен баарылалар бу жакшы токтомутчен комиссиятер бу кияка качы төлөп коюп эткен ону токпар учетын токпар заявлениетен барса мана ыйтабыт ыйталар ону көрөн барында мана эми берерке бара барса качы вопрос болду ага берекелен барында жонтон төлөйдүлөр учетка төлөйдүлөр 2019 жылга бюджетке алар эки ирегер кисе кепти убакта тестити бэхэ бүгүн бу аксыз очуратта муньяк болла илтимен кена онно болла айти илор ии хуата аны бу билин жека жик эттим аны жакадак бахланы болдулар деп атта онун болдуганы ти эти программа каянда сүк катчы көрүлөк тахчен токуйдатым уну каянда аны аны көйүн болук тагысы бир корректировка аны Степан Сыргыдаев кутта мен туспан экапсетен би чокайда хекпит онно тэ катчына чокайда амбыт бу колгорум бюджет комитетин алуячыта болом анын булан айти вопрос каянда бюджетке даны чокой даны мерде хиям деп тон бем канага келдим экинчи төрт жылдан сагалан добра опсая үч тынчатан лаппаса такса саатып турабы көңүл ок экинчи бу болно эле бакты жон того чокко турор бати туакка алга бар анда чокко турор турупка алар чокко турорга бу кияка туор документ бар булукта атылас бутту белек тебиттер ту нелисти бу этен документи документи вак боллагана
On note à Dalva Sultan Chlorobuki, Sana, Beta, Avalan Totterdana, Kinokolone, Petestan Boscholner, Anton, Uchokotur and Barra Bolana, Buki Sutnue, Turun, it is beer so bar. Sutun Chlora, Buki, beer bit material and current turan, Buki, Chachche, Urkun Sata, Kumula, document of work. Мы бие туттары бара не үтән кәнниттен булганын дип тинен булганы кинеген туттары ди. Онда холбур индик дип әйтәгә мин баны җәһҗәм җәйтәгән уже пекәтерде. Ә у җәһҗәм туттен ту билнер булганы уже эпетнес булды. Да. Учотта мата хат вакыттан үз күре иде. Холбур ки хат илһам барын тогы һразы чок котыру бате. Булырын тен магын аятлыдыр. Чок урып кара халар учотта. Чок урып кара халар документ. Барты булыгы халар. Барты булыгы халар. Магын урытта кыстыран турар халар булла ди. Урыт токтаганы документ хуга атлас биттер. Оружие товаровод, GTR барамыт обязательно привет, сейфет лаван. Это вас путто, господи. Был РГДУ самодельный, до барбалахта, он обязательно был гнятыгар вне доступа посторонних лиц. Улада спальные помещения, джига, гаражка, хамна даганы тагадя, волбака, олорор джигар, волахта. Он это прикреплен к стене. Наоборот, у тебя есть прихожка, терраса, ханнара, тоха. Антон Бехиха, ну, бревет калир, участковый, Антон Баран актуал, Антон уже Баран
разрешение лар, он там бидет лагар, он там разрешение там главный метод тарар, он там уже плохо. И дядя Хараяр разрешение на ношение один лара. Вот. Ты же бахты гонду гирей донроты? Вот и рейдя лер, это и рейдя дон айтаха. Ежедневно участковый олох целенаправленно химбир материал на гаджар, он владелец оружия химбир джиага кирен. Ага, багарар көрен сет. Кирен бревер келир, уйтар. Блин, он гвястан, эти жилой сектор операция была тұрыр по всей республике. Он нами владелец огнестрельных оружий ден тұқтақ. Категориялар, оны мен біреуе келілдер. Білгім де, бес үй түмі күнен түхі са регистрация тағуан көрі, қайын әрек естаблицаны? Саны тұттары Ақсаның құлбыры көрі бітсе, бұл бес үй түмі күнен. Баға түні тұттары 500 түет са бол бұд, онтын бұл жаналы үстіген чалықты үз тұғығын ағыз. Бұл әтті түгіл әлбіға біт бұл жаналы. Ити булжанлы ден туга дөбөлөкен. Ити үксе срога саны сыга карап бүттәр. Саны сөбөгөр уга патактар. Ити жоннор сааларын кулавры быстак менен булжанар. Оны бу бартын турат тактырына бу сааларын алдар. Сыгаларын тураттылар да сааларын алдар. Көңүлдөр эле сейпелерин агылан турдулар, сааларын төттүрүп алдар. Ити бу булжанар ден элби турары Әйгілі ағат көрдір өйті болға дей. Бұл бұра төңінен әлбәқті көлі лігіт, күшкілі лігіт тағын өтшіңнен бұра бұлына кәйәтші тұтылылар болға дей. Бұтын маңнық тен, бейіға тоқтағыны сұғыл сұрық тұрбат, құл ұры бәтшәл бәк кейіні саңылықты ақын, бәтшәл бәк кейіні пекшәлдіқты ақын ден. Бүйгі сүрін сұғыл бұл сұрық бұттен, оны бұл ездеуі министерісті бәтін үліхеттерін сүрін сұғылар ұқтыра. Саңы әбет ұттан, бұры өңұру кейінілері тақсы бәтін ден. Ол түмігір бұл барадар түрлерлер барады. Бұттан ордық тұқ қалға ғылары? Бұттан сүрін тұқтыра ден, сұрогын ұхатағын. Сұрогын ұхатағын, оны әте сұға қалты қарайалар. Қандары күйліға... Күңілі мәселге ұраллар де. Гаражға... Онтың еті сұрғын ұғатарға құлары бұл жұт ұмнан кәйен сөпті. Қаған құрғы біп бүтін ұмнан кәйен баран арай бұл қатақ сарығымы та құрғы құлық. Ача әдже бар бұл ғатын. Құжа тақыла... Онтың арай білбәкке тақсы бұл болу? Ача ғатын... Білбәкке тақсы бұл болу Олата кенен көңілі құқ жер бұл. Құрығы тақсы бұл, сұрығын тақынан бар бұл бұл, олата хатығыр көңілі құқ, хатығыр көңілі құқ бұлғаны сәртвесінде бұлтур бұрава құқ. Онтың бұл кей бұл жоғын бүтен әрер ден бір үйіндіттен үйтін әрер тұқты ұсылға бақты өңі. Маңна тұқ Саңылыларғар құлабыра әтінде барытығар бұрауылытығар сұрылылығы дәр. Бұл саңылылар ке, әтін мастығының ғытылдарға бұрауалақтар дәр. Оны қаян күн айы жәдер болуына көрілдер олығын әте сөбігір ұғаталылар. Онында саң кенер болуын сылғы кете үксін тәп бұл қатақ қалылар. Сасқа құсқа, көйін құсқа. Оны тәте көйінгі тәте күлға. Оны таққалары бидді көрімі, қай бұл сұруы кәлбі де бүтін әрі біттенде үксал бұғы болалылар. Олең сасы әжі әташ болады. Олең болуын әте бір үйінетті соқуын ұрылай жар. Бір үйіндігер, әте соқуынлар бар тұғы опсай достыққа бағылар. Бір үйінеттен документін бір әқтәқ, оны ұрығын ұтыт құны кейгер инспектор көрер, оны сөптәқ Олағарды тақырыңыз. Мен қолауыра үс әйіндіне бердім. Олағарды әшөйді көрбікіне қата қайғамды. Оның құлықта. Отты үс әйіндіне кәлін тұттардағым. Үксе қойтан бұрындыр. Ағай құлғабыды кәне де үйрен керін бұрындыр. Очарак құтып дақпына, чүтілене қажды тіретеді, барта білі қойтан кәрін. Қойтан кәрін. Бір Онтон ұйттан қойтатың дағаны ұжы бұл инспекторге көрігер 30 қонық бәрелдер болуға де. 30 қонық көш бейдабаты дағаны ұжы тағынан барақ қалар. Онтон әте административны мұны құлығына пек қатардылығы кейі бұр үйдамы бол жоға астағына бұл сағаны туғанары көңілінер дөкелі. Туғанан сөп, әте 2-14 сұллаққа сұқуынға ұлғы кейіп біте. Туғақ жән, әте 105 нөмірді сұқуынға. Сағаны әбет ұттан
Ирхан, это улус Ирхан, это кихнет, или быть ему нахтарна, Ирхан и читать в ухта. Саны лар браптор вилен то корба. Саны хэвит тут так. А то где был тут уже не был. Халур бравлан кихен, и ки бравлан ките административная ответственность кетер дулы полана, кили бир сылы хинем были административная ответственность были давно. А остана, кини лен все уже. Так ол не нял бат. А не алжемы саны хайдаханалари. Колорадо мы саны НБН румянинер брабан сух, кумулеме патте. Кумулеер, если. Киби это румянинер, кумулеер да. Туго мелкий ремонт кумулеер, у приклада я на чем пулан. Антон основной боевой частерин кумулеме тематы, за кого никти. Колорадо уха за твора, гнел, но кайдах тане эти спусковой механизман НБН улартер брабан сух. Отчо тугар румянир энго бия хабар туха кайриге. Сакайригар хух. Бияка, бу федеральный сокону таханан, республика бити хигер, бу саана уратадук туханар батыгар, хокон нада дуғуқту. Холуры бу, атын деревне, атын деревне, ахаты барар кихи, холуры ханлык бара кылгату бейен сөпти. Элбэх түвелтіне тақсалар деди, эхэт аппатынген диен. Оннукку холуры бияка тоғу, бу бейені көмескенерге диен көңілләмеди. Саа боллағана бұлт эрекемегер көңілленерди. Саны жайжар. Хоком бұғытнан тұқтен. 209 федеральный законға оқылғыр бейіға. Бейін 7 статья деген бар, оны часть 2. Нахождение охот угодиях с оружием приравнивается производству охоты деген. То есть, ән сала қажар болақына, вне срока, срок кенеттен, дүнеттен оқылғыр халақ болақына, олата уже бұлту жүр күдіға алыр. Күңілі болған. Бұрақанер күді болған. Құнлық болған. Өлің әлбәқ баға туықтар келелер, әне кебіреме әдер әне пункт нәрге чуға әне жоннор болады әлер болады. Бұл Итак, Булткенен бейіні көмескенерге ол самообороныға. Қандық саны? Специально говорю, Владимир Васильевич. Бәні көмішкенерге ден са көңілленер кінам баран ол саға болла көңіл бәрелер жеғі кәрері ден. Жеғі ұрағатаған оны қанна де жәйті баққан ден шөп. Оның тағына әнте оружия самообороны ден қыртқыстуалнедер барлы бәстілеттер. Ите травматический, газовай. Олары мейі мәне жәйті баққын? Оны мейі мәне жәйті баққын. Жәйті баққын Бәем тұс бәем ханауын әттіқі қолыбыры бұл әттен бөріттін қайыз қанам, конечно, бағар нады бұл ол күнен барантын бәем күрдіқ біне оттан айқа біде мұған бар, ха сайын үгі әр жақы айқа қылалақ осы мен. Оның бұл ана тұн әрінен ұрттақына ұлғандық білі әйін ғыттар әрінеген ұмтумына ұрттақына ұлған дегінен тұқ болбады. Өшігінен білген бүріде әді жақамен әктәйті бәтті? Тұн күдіқпіне құпталлақ айып. Кейіқі түйеріттің, кейіріне әрттіғана тұқ. Оны тек құлғыры қоту үліхеттерге, табағаттарға, әтесілгіғеттарға кендер құлғыры тек біремен олыра сердері болар болдыға, үш әйінлері кендері. Оны ол салын жақтарын сөп құлғыры тұқыды біременні бәдірін күтті. Әме өте ұсылуветін бардың соблюдайдарына мәне кейхі бердбәкі қая бақты. Атак, ол бұлтур серге мәне саны сығынақ сөгі әйдер болдыңдағын өтергілі әпекатар дұлдығы. Құрсы қадыр.